Кеш шарық арнай эфирінде қортынды жаңалықтар. Сіздермен бірге Дана Сәлімізі. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Тәуелсіздік күні қарсаңында бірнеше петропавлдық жанұя қоныс тойын тойлады. Сондай-ақ бүгін жас өркен ықшам ауданда жаңа шағын орталық ашылды. Жастар үшін жағымды жаңалық. Жаңа жылдан бастап шәкіртақы 25%-ке артады. Мұндай өзгерісті солтүстік қазақстандық студенттер қауымы қалай қабылдады. Назарбаев зияткерлік мектебінің дарынды студенттері халықаралық фестивальде жеңіске жетті. Жерлестеріміз Елорда төрінде ұйымдастырылған байқауда екі бірдей номинацияда әділ қазылардың жоғары бағасына ие болды. Тәуелсіздік күні алдындағы қуаныш еліміздің басты мейрамының қарсаңында петропавлдық бірнеше жанұя баспаналы болды. Бүгін береке ықшам ауданындағы су жаңа 100 пәтерлі үйге алғашқы тұрғындар қоныстанды. Саят Ермек жалғастырсын. Желтоқсанның 12-сі енді Темірбековтер жанұясы үшін мерекелік күн. Бүгін олар армандаған пәтерлерін алды. Баспана кезегінде Жаннан Темірбекова бақандай 12 жыл тұрған. Енді жаңа бір бөлмелі үйіне қандай жиһазларын ойластырып жүр. Таңдау жасауда оған қызы мен анасы көмектесетін болады. Жатақханадағы шағын ғана бөлмеден кейін бұл пәтер хан сарайымен тең дейді нәзік жанды. Это небо и земля. Тар бөлмеден жалыққан біз үшін бұл өте маңызды. Айырмашылық жермен көктей, ең бастысы іші кең. Жолдастар, туысқандар, жанұяны жаңа қоныспен бәрі құттықтап жатыр. Ал бүгін оларға мейман боп облыс әкімі келді. Құмар ақсақалдың сөзінше, жаңа пәтерге көшкен күн кез келген адамның есінде мәңгі сақталады. Әкім де сол естелігімен бөлісті. Приехали из деревни и как радовались. Ауылдан қалаға келгенде қатты қуанған едік. Кранды ашқанда суық және ыстық су ағып тұратын. Осы сәттегі сезімді сөзбен жеткізу қиын. Гүлшоғыналық Құмар Ақсақалов Шаяхметовтардың қонысына да бас сұқты. Көгершін ханым мен оның жолдасы 4 баланы тәрбиелеп өсірген. Өз үйің болмағасын жалдамалы пәтерден пәтерге көшіп жүрдік дейді отанасы. Үлкен жанұямен 18 шаршы метрді паналағанда кездері болған. Ал жаңа баспана 3 есеге үлкен 64 шаршы метр. Кірпін алып осы үйге кіріп жатқанымызға өте қуаныштымыз. Сондай қуанышымызда сондай шек жоқ. Үй ұнады, жары, үлкен, даже сәкісі де жылы. 100 пәтерлі баспана шамамен бір жыл ішінде қоғамның әлжуаз топтары үшін салынған. Бұл үйден көппалалы 30 отбасы жетімдер үйінің 14 тәрбиеленушісі, бір Ұлы Отан соғысының және бір Ауған соғысының ардагері пәтер алды. Тағы жалғызбасты аналар мен мүгедектерге берілді. Баспана оларға жалға ұсынылады, оны меншікке аудару құқығы жоқ. Өңірде тұрғын үй құрылысының қарқыны жыл санап артып келеді. Биыл 2240 пәтер жұртшылық игілігіне тапсырылған. Жалпы жылдың аяғына дейін 126 көппалалы отбасыларына пәтер бөлінеді. Сол 3 жылда осы проблеманы толығымен біз шешуге тиістіміз. Жылдың аяғына дейін 2242 пәтер жалпы бітіріп тапсырып отырмыз. 8 мыңнан аса адам өзінің сол жағдайын жақсартатын болады. Былтырғы жылмен салыстырғанда ол 9%-ке артық, ал келесі жылы 2800-ден аса пәтер салынуды біз жоспарлап отырмыз. Тиісті қаражат бөлінді. Сондай-ақ Петропавлда ескі жер үйлерді сүру жұмыстары да жалғасады. Орнына көп қабатты баспаналар салынады. Құмар Ақсақалдың сөзінше, облыс орталығы ықшам әрі тұрғындарға ыңғайлы болуы тиіс. Саят Ермек, Айгерім Мұқашева, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Сондай-ақ бүгін жас өркен ықшам ауданда жаңа шағын орталық жұмысын бастады. Ең қызығы ол тұрғын үйдің бірінші қабатында орналасқан. Енді жақын жерде тұратын азаматтарға балаларын балабақшаға апару үшін қаланың екінші шетіне сабылудың қажеті жоқ. Орталық 50-ге жоқ бөбекке шақталған. Облыс әкімі мұнда жасалған жағдаймен танысып, балғындардың өнерін тамашалады. Шағын орталық жуырдағаны қолданысқа берілген мына көп қабатты үйдің бірінші қабатында орналасқан. Бұл Нұрбөбек балабақшасының филиалы. Қуат алған өзімнен туған елдің қызымын бақыт кетіп өсірген отанымның гүлімін. Отанымның гүлімін деп былдырлаған бұл балақай 4 жасар Дарина. Енді ол осы шағын бөбекжайдың тәрбиеленушісі. Мұнда 2 мен 4 жас аралығындағы 44 балғын қазақ және орыс тілдерінде мектепке дейінгі білім алады. Питание у нас будет комплексно 4 раза в день. Бөбектер күніне 4 рет тамақтанады, жатын бөлмелері бар. Айлық төлем баланың жасына байланысты 12 000 теңгеден басталып 16 000-ға дейін жетеді.
Айтпақшы, мұндағы балақайлардың 70-80% шағын орталық орналасқан үйде тұрады екен. Таяқтастам жерде орын тепкен бөбек жайға ата-аналар қауымы дән риза. Гүлмира Латыпова да осы баспана тұрғыннан. Ол аталған балабақшада қазақ тілінен сабақ береді. Бұдан бөлек 4 жасар ұлы Дидарды да осында орналастырған. Үй тұрғыны ретінде, ата-ана ретінде өте ыңғайлы. Себебі осында қыстың суығында қаланың бір шетіне жүгіріп керек емес. Бірінші этажға түстік, бірінші қабатқа түстік, баланы мінеке тәрбиешілердің қолына тапсырдық. Еш уайымсыз жүруге болады. Жаңа шағын орталыққа тәуелсіздік күні қарсаңында аймақ басшысы қонақ боп келді. Әкім әдеттегідей оның ішін аралап шықты. Жасалған жағдайға көңілі толатынын айтты. Ал балақайлар болса Құмар Ақсақаловты шағын концертпен қуантты. Бөбектердің өнеріне риза болған өңір жетекшісі олармен естелік суретке түсті. Құмар Ақсақаловтың айтуынша, қалада үйлер көптеп тұрғызылып жатыр. Олар тұрғындар үшін ыңғайлы болуы тиіс. Новых домах, которые строятся по программе. Мемлекеттік бағдарламалар бойынша тұрғызылған жаңа үйлердің бәрінде бірінші қабатта міндетті түрде осындай шағын орталық жасаймыз. Одан қалды, кішігірім емханаларды ашуға әзірміз. Олардың бәрі осы бөбекжай сияқты жылы әрі жайлы болады. Қазіргі таңда облыс бойынша 3 пен 6 жас аралығындағы балақайлардың барлығы балабақшаға барады. Ендігі мақсат 2 жасар балғындардың түгелдейін бөбекжаймен қамту. Сондай-ақ 2020-да білім беру нысандарын жөндеу жалғаспақ. Бюджеттен 3 миллиард теңге бөлініп те қойған. Осы орайда балабақшалар да назардан тыс қалмайды деді облыс әкімі. Саят Ермек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Қазіргі күні Нұра топтық су құбыры республикалық мемлекеттік кәсіпорынның Есіл су филиалы 234 елді мекенді ауыз сумен қамтамасыз етеді. Яғни өңіріміздің 11 және Қостанай облысының 2 ауданына тіршілік көзін жеткізеді. Айта кетейік, үстіміздегі жылдың шілде айында Есіл су филиалы қазсушардан Нұра топтық су құбырының теңгеріміне ауысқан болатын. Осыған байланысты кәсіпорын 2020 жылдың қаңтарынан жеңілдетілген жылдық тарифке көшпек. Мұндай өзгерістен соң су беру көлемі 3,000 текше метрге дейін артады. Сондай-ақ сорғы станциялары, су тарту желілері күрделі жөндеуден өтеді. Тағы іске қажетті қондырғылар сатып алынады. Ал тұтынушылар үшін тіршілік көзіне төленетін ақшаның құны өзгеріссіз қалады. Сейчас тариф для... Қазір заңды тұлғалар үшін судың 1 текше метрі 717, ал тұрғындар үшін 40 теңгені құрайды. Бұл сома өзгеріссіз қалады. Жеңілдетілген жылдық тарифке көшу арқылы біраз іс тындыруды жоспарлап отырмыз. Стипендия жуық арада өседі. Бұл жаңалық қазір ел аузында. 90-ның 10 күні президент Қасым Жомарт Тоқаев үкіметте шәкіртақыны жаңа жылдан 25%-ке арттыруды тапсырды. Жаңа жылдықтың ел бойынша 130 мыңнан астам білім алушыға қатысы бар. Бұдан бөлек колледждерде оқитын 100 мыңнан аса студенттен назардан тыс қалмады. Президент пәрімнен солтүстік қазақстандық студенттер қауымы қалай қабылдады? Саят Ермек сұрастырып білді. Жоғарғы оқу орны студенттерінің шәкіртақысы елімізде соңғы рет 2016 жылы өсірілген еді. Содан бері 3 жыл бойы еш өзгеріссіз болды. Жуырда қазақстандық студенттер әлеуметтік желілердің бірінде үкіметке петициямен жүгінді. Олар стипендия мөлшерін 2 есеге, яғни 40 мың теңгеге дейін арттыруды өтінді. Азық-түлік бағасы қымбаттауда, ал жатақханада тұру ақысы өсті. Шәкіртақы құнын арттыру қажеттілігін жастар осылайша түсіндірді. Бұл пост мыңдаған лайк пен комментарий жинады. 2 күн бұрын елордада жастар жылының жабылу салтанаты өтті. Жиында сөз алған Қасым Жомарт Тоқаев үкіметке жаңа жылдан шәкіртақыны өсіріңдер деп пәрмен берді. 1 января 2020 года поднять на 25% стипендию студентам бакалавриата, магистратуры и докторантуры. И в целом это коснется около 130 тысяч человек. Президенттің бұл шешімін залдағы жастар үлкен қошеметпен қабылдады. Ал көпке созбай білім және ғылым министрлігі шәкіртақының жаңа мөлшерін есептеп шығарды. Бұған дейін 20 900 теңгені қанағат тұтып келген бакалавриат студенттерінің стипендиясы 5200-ге өспек. Магистранттар шамамен 67 000, ал докторантурада білім алып жатқандар 102 500 теңге алатын болады.
Ал біз жергілікті университетке бас соқтық. Мұнда қазір 7200 адам оқиды. 3000-нан астамы шәкірт ақалады. Бірі Даяна Әскербек. Ол өзінің егіз әпкесі Айдынамен бірге екінші курста бір топта оқиды. Қыздар болашақ бағдарламашылар. Атана шақырдан 300 шақырым жерде ауылда тұрады. Шама шарқынша көмек төсет, бірақ сонда да кейде жетіңкіремей қалады дейді. 20 мың аламыз. Бұл стипендия біздің асық түлікке және де тазалық құралдарына кетеді. Қосымша біз комнатада Wi-Fi орналастырдық. Сол себепті біздің қазіргі алатын стипендиямыз ол тек қана қажет нәрсеге жұмсалады. Жаспыз ғой, оқудан тыс уақытта сәл қыдырып демалғымызда келеді дейді қыздар. Бірақ мүмкіндік аздау. Шәкіртақыға қосылатын үстемені қайта жұмсайсыңдар деп сұрағанда апалы сіңілі былай жауап берді. Біз мысалға далаға шығып бір қыдыратын кезде ақша үндеп деп отырамыз, жетпей ме деп қорыққан болатынбыз. Қазір енді 5000 қосылғасын, енді өзімізге де ақша болады. Шәкіртақы өсет деген кезде қандай сезімде болды? Әрине басында қуандық. Бұл біз үшін қуаныш. Бұл жігіттің аты Қасым Жомарт, тура президенттің есіміндей. Айтуынша, мемлекет басшысының шешімі оны да қуантпай қоймады. Серпінмен қазығұрттан білім қуып келген бозбала. Стипендияның өсуі студенттер үшін жақсы қолдау дейді. Студенттер оқуға ынташындасы болады одан кейін. Мысалы, мен өзім бұл 25-тіңден айлып қалым емейді, және сабағым жақсы оқиын болам. Бұл пікірмен өңірдегі университет басшылығы да келіседі. Қарны аш болса, жаңағы жолға жүру қаражаты болмаса, әрине студенттеріміз қосымша табыс табуға тырысады. Ал ол дегенің олардың оқуына күнделікті келіп, сабақтарын алаңсыз оқуына кедергісін тигізетін сөзсіз. Сондықтан олардың стипендиясының көбеюі әрине біз үшін де студенттер үшін де үлкен қуанышты жағдай. Қасым Жомарт Тоқаев колледж студенттерін де назардан тыс қалдырмады. Еске салсақ, олардың шәкіртақылары осы өткен қыркүйекте 30%-ға артқан еді. Ал жаңа жылдан бастап тағы 25%-ға өспек. Осылайша грант бойынша орта арнайы білім алып жатқан колледж студенттері айына шамамен 21 мың теңге алатын болады. Саят Ермек, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Ғасырларға тең дәуір. Бүгін осындай атаумен облыс орталығында дөңгелек үстел жиыны өтті. Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында ұйымдастырылған іс-шараға Ұлттық Ұлан әскери институтының курсанттары қатысты. Отан қорғаушылар еліміздің тәуелсіздік алғанға дейінгі бастан өткерген оқиғалары жайлы баяндама оқып, тарихқа көз жүгіртті. Толығырақ тілшіміз баяндайды. Тәуелсіздік алғанға дейін қазақ елі қаншама қиындық көрді. Ұшқан құстың қанаты талған, шапқан тұлпардың тұяғы тозған кең байтақ жерді ата-бабамыз жанымен қорғап қалды. Бірақ бұл даланы жауға бермеді. Ендігі жастардың міндеті атадан аманат болып қалған жерді сақтап, тәуелсіздіктің тұғырын одан әрі нығайту. Сол үшін өскелең ұрпақ білімді, патриот болуы керек. Жиында сөз алған отан қорғаушылар ең алдымен жас жеткіншектер өткен күннің тарихын біліп өсулері керек деді. 1986 жылдары Алматы қаласында оқыған желтоқсан оқиғасы. Ол желтоқсан оқиғасы мысалы біздің қазақтың көптеген жастарын, оған мысалы кетіретін болсақ, Қайрат Құсылбеков, Ләззат Асанова деген сияқты ағаларымыз, әпкелеріміз қатысқан болатын. Жастарға айтатыным, ол әрқашанда ол біздің қазақ екенімізді, қазақ екенімізді, ұлтымыз қазақ, дініміз мұсылман екенін ұмытпау. Және айтатын ең басты бірінші ол үйдегі ата-аналарды сыйлау, ол тәрбие бірінші ата-анадан басталады, одан кейін мысалы жоғары оқу орнында, мысалы жоғары оқу орнында біз тек отан сүйгіштікке, ұлт сүйгіштікке үйретеді. Сондықтан жастарға айтатын көп оқу керек, білу керек, өзін отанын сүйлеу керек. Әр қазақтың баласы ата дәстүрді бойына сіңіріп, ұлттық құндылықтарды біліп өссе, тәуелсіз мемлекетіміз мәңгі жасайды. Өйткені ана тілі мен мәдениетін сақтай білген елдің әрқашанда тұғыры биік болары сөзсіз. Отырыста бас қосқан сарбаздар отанмен тұңғыш президент жайлы өздерінің жүрекжарды туындыларында жазып әкеліпті. Көш басшылық көрегендік көрсетті, қазағымның білімін арттырды, ұлы дала батырларын еске алып, тарихымды тас бетіне енгізді. Еліміздің тәуелсіздік алғанына биыл 28 жыл толып отыр. Осы уақыттың ішінде мемлекетіміз көп жетістікке қол жеткізді. Наша страна за все годы независимости. Аз уақыттың ішінде Қазақстан өзіндік дара даму жолына түсті. Барлық салалар бойынша белгіленген межелерге қол жеткізді. Ендігі міндет мемлекетімізді ең озық 30 елдің қатарына енгізу. Ол үшін келер ұрпақ жақсы білім алып, еңбек етулері қажет. Сондай-ақ жиында еліміздің тәуелсіздік алған жылдардан бергі жеткен жетістіктері мен елбасының еңбегі сараланды. Бердімұрат Баймұқан, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.
Шалқыма домбырашылар ансамбль мен Дегуа акапелла тобы топ жарды. Химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің студенттері Астана Мюзик Фест 7-ші халқаралық жас өспірімдер байқауында екі бірдей номинацияда өнер көрсеткен болатын. Еліміздің түпкір-түпкірінен қатысқан 200-ге жуық өнер ұжымының арасында солтүстік қазақстанды оқушылар үздік атанды. Талант иелері мен арна тілшілері жүздесіп қайтты. Шалқыма ансамбль үшін бұл халқаралық дәрежедегі алғашқы жүлді емес. Өнер ұжымы осыған дейінде бірінші орынмен гран-приді талай рет жеңіп алған екен. Ал Астана Мюзик Фест халқаралық байқауына домбырашылар бар жоғы екі аптаның ішінде дайындалыпты. Сайысқа ансамбль секіртпе күйін лайық деп таңдаған екен. Дұрыс жасалған шешім мен балалардың өнерінің арқасында тағы бір жеңіске қол жеткен. Еліміздің түкпір-түкпірінен қатысқан аспаптарда ойнайтын 40-қа жуық ұжымның арасынан шалқыма тобы суырылып шығып бас жүлдеге ие болды. Ал Дегуа акапелла тобы үшін аспап қажет емес. Кез келген әсем әуенді балалар өз дауыстарымен ақ келтіре алады. Өнер ұжымы 2017-нің қараша айында құрылған. Екі жылдың ішінде талапты да талантты балалар 15 әнді өз репертуарларына қосыпты. Ең әсерлісін Астана Мюзик Фест халықаралық байқауында қазылар алқасының назарына ұсынған 1944 деп аталатын ағылшын және қырым татарларының тіліндегі ән Ұлы Отан соғысы жылдарындағы депортацияның салдары туралы баяндайды. Дариға Макенова өнерлі отбасыдан шыққан ән мен күйге деген махаббат бұрымдыға анасының бесік жырымен дарыған екен. Кішкентайынан музыкаға әуестенген ол бүгінде домбыра мен акапелланы қатар алып жүр. Халықаралық байқауда ол екі бірдей өнер ұжымының атынан қатысқан. Акапелла құрамасы өздерінің әуендерімен ерекшеленеді, өйткені бұл жерде көптеген жанрлар және көптеген тәсілдер қолданылады. Біз 6 дауысты алдық. Акапелланың тағы да бір ерекшелігі болып битбокс табылады. Және біз фортепиананың және скрипканың дауысын келтіре аламыз. Бұнымен шалқыма домбырашылар ансамблі мен Дегуа акапелла тобы тоқтап қалмағы емес, репертуарды толықтырып, өзге де байқауларға қатысамыз деп отыр. Эльмира Садуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Ал Назарбаев зияткерлік мектебінің өзге студенттері ақжаулық тәжелерімізден келе жатқан өнерді жалғауда. Білім ордасының ұл-қыздары қазір киіз басуды үйреніп жатыр. Жеміс-жидек, ойыншықтар, киім-кешек, кілем мен картина аталғанның барлығын жас қол өнершілері қойдың жүнінен жасайды. Бұйымдарды әзірлеу барысымен бізде танысып қайттық. Назарбаев зияткерлік мектебінің дәліздерімен жүре берсең, назарың еріксіз қолөнер бұйымдарына ауат. Қабырғаларға ілінген мына суреттерден көз алу мүмкін емес. Бірінде сұлу табиғат, екіншісінде тарихтан сыр шертетін көріністер бейнеленген. Ерекшелігі де сол, қанық түсті картиналардың барлығы гуаш, акварель мен қарындашпен емес, қойдың жүні, яғни киізден жасалып өрнектелген. Бұрыннан ақжаулықта әжелерімізден келе жатқан өнерді бүгінде білім ордасының әрбір студенті жақсы меңгерген екен. Ұлттық құндылығымызға деген махаббатты ұл-қыздарға Айжан Дайырова ұялатуда. Мұғалімнің сөзінше жүннен киім де жамылғы да кілем де әзірлей білген әжелеріміз қолөнердің жұрнағын ұрпағына ақ сүтімен берген. Яғни гендік деңгейде дарыған дүниені сезінбей жатсақ та бірте-бірте ден қойып тырысса киіз басуды ұршықша иіріп әкетуге болады екен. Сол себепті оқытушы шәкірттерін ең алдымен ұлттық өнердің тарихымен таныстырады. Киіз басуды аз уақыттың ішінде меңгеру оңай шаруа емес. Алдымен әрине негізгі техникаларын үйрену қажет. Оны меңгергеннен кейін ғана мынадай картиналарға ден қоюға болады. Алайда бұл өнер менің қанымда болу керек. Маған шаруа қиынға соқпады. Техникамен танысқанымен инемен жұмыс жасауда сәл сенімсіздік таныттым. Құрал өте сыңғыш келеді. Сондықтан оны киізге ұқыпты әрі дәл қадауға жет. Мәдина Қасенова бұндай қиындықтарға бүгінде кезікпейді де. Киіз басуға деген қызығушылық студенттің бойында осыдан 3 ай бұрын пайда болыпты. Алғашында бұрымды жүннен жеміс-жидектің пішінін жасаған екен. Енді табиғаттың әдемі көріністерін бейнелеуде. Бұл картина қыз деп аталады. Ол пейзаж
түріне жатады. Мен көп әртүрлі түстерді қолтандым, әсіресе жылы түстерді. Екі апта бойы мен осы суретті істеп жатырмын. Мен келесі аптада оны бітірем. Жеміс жидек, ойыншықтар, киінгешек, кілем тіпті, қалпақ пен әшекейлер. Пластилин іспеттес бұл материал қиялыңдағы кезгелген дүниені үлгілеуге мүмкіндік береді. Открытие школы, дети приходили сюда. Мектеп ашылғалы бері үйірме қосымша пән ретінде жұмыс істеді. Студенттер тарапынан қызығушылықтың артқанын көргеннен кейін кез басуды сабақ жоспарына енгіздік. Қазір 7-ші сыныптың білім алушылары басқа пәндермен бірге қолөнердің осы түрінде үйреніп жүр. Жоғарғы сыныптың оқушылары да сабақтарының көптігіне қарамастан киіз басудан қол үзіп қалмақ емес. Өнерлі әрі епті өрендер ата-бабамыздан қалған құндылықты ұлттық брендке айналдыруға ниетті. Эльмира Садуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Кеше құлагер хоккейшілері Рудный қаласында Горняк құрамасымен кездесті. Бұл сайыста жерлес имек-таяқ шеберлері тағы бір мәрте жеңіске жетті. Матчтың алғашқы айналымында петропавлдықтар бір гол өткізіп алды. Бірақ ойынның екінші кезеңінде құлагер хоккейшілерінің айы оңынан туды. Олар қарсыластарының қақпасына қатарынан үш шайба дарытып, команданы алға шығарды. Ал соңғы айналымда Дмитрий Исмагилов Горняктың бос қалған қақпасына тағы бір шайбаны сырғыта салып, ойынды 2-4 есебімен тәмәмдәді. Әзірге құлагер хоккей клубы 46 ұпаймен турнирлік кестенің 7-ші орнына тұрақтады. Горняк құрамасымен қарымта ойын сырт алаңда бүгін өтеді. Жалықтарымызды жалғастырамыз. Жерлесіміз Гүлсара Ерденова Малайзияда жеңіл атлетикадан өткен 19-шы Азия чемпионатында үздік атанды. Ардагерлер арасында ұйымдастырылған сайыста нәзік жанды қарсыластарынан оқ бойы оза шығып, кедергілерден тұратын 2 шақырымды бағындырған. Дүбірлі дода 90-ның 2-сі мен 7-сі аралығында Кучин қаласында өткен болатын. Оған 29 елден 2000-нан аса спортшы қатысыпты. Нәзік жанды Нәтижесінде қазақстандықтар ел қоржына 34 медаль салған. Хабарымыздың соңында ауа райы жайлы мәліметке құлақ түріңіздер. Жел 90-ның 10-шы өңірде жел күшейді. Қазгидромет мамандарының мәліметінше оның жылдамдығы секундына 15-20 метрге дейін жетеді. Тағы боран көктайғақ болып, қалың тұман түсуі мүмкін. Осыған байланысты төтенше жағдайлар департаментінің мамандары сақтық шараларын қаперде ұстауға кеңес береді. Бүгінге айтарымыз осы, жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.